Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздермен бірге Айнұр апай. Бүгінгі видеода 7 сынып алгебра пәнінің 31 сабақ екі өрнектің квадраттары айырымының формуласы тақырыбы бойынша А деңгейіндегі 31-де 3 және 31-де 4 есептердің шығарылуын қарастыратын боламыз. Әдеттегідей видеоға лайк басып, каналға тіркеліп және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар осы видеоны достарыңызға жіберіңіздер. Бұл видеоны дайын есептерді көшіру мақсатында емес, есептердің шығарылу жолын түсіну мақсатында қарауларыңызды сұраймын. Сонымен бастайық. 31-де 3 есепте көбейткіштерге жіктеңдер деп 16 тапсырма берілген. Бұл есепті шығару үшін қолданатын формуламызды жазып кетейік. Екі өрнектің квадраттары айырымының формуласы ол а квадрат азайту б квадрат. Бұл екі жақшаға жіктеледі деп өттік. А азайту б бірінші жақшада, көбейтілген екінші жақшада а қосу б. Олай болса есебімізді бастайық. Сонымен бірінші тапсырма а квадрат азайту 49. Бірінші мүше квадрат түрінде берілген, ал екіншісі сан түрінде берілген. Енді оны біз қазір квадрат түріне келтіреміз. Яғни а квадрат деп жазып қоямыз. Азайту 49 дегеніміз нешенің квадраты екенін есімізге түсіреміз. 49 әрине ол 7-нің квадраты. Мінеки 2 квадраттың айырмасы болып шықты. Енді дәл осы формулаға сала қоямыз. Яғни ол бізде екі жақшаға жіктелетін еді. А азайту. Қазір б-ның орнында бізде 7 тұр. Міне мына б-ның орнында. Олай болса а азайту 7 болады бірінші жақшада, екінші жақшада а қосу 7 болады. Мінеки екі жақшаның көбейткішіне жіктелді. Дәл солай екінші тапсырма 64 азайту б-ның квадраты. Б квадрат түрінде берілген, ал а-ның орнында тұрған 64 ол сан түрінде. Олай болса, осы 64 нешенің квадраты екенін есімізге түсіреміз. 64 деген ол 8-дің квадраты, азайту б квадрат деп жазып аламыз да, енді формулаға саламыз. 8 азайту б, көбейтілген екінші жақшада 8 қосу б болады. Келесі үшіншісі с квадрат азайту 2/125. С квадратты жазамыз. Ал мына 2/125 ол қай санның квадраты екенін табамыз. Әрине ол 1/5-тікі, 1/5-тің квадраты деп жазып аламыз да, енді екі жақшаға жіктейміз. Яғни с азайту 1/5, көбейтілген екінші жақшада с қосу 1/5 болады. Келесі төртінші есеп 2/189 азайту d-ның квадраты. 2/189 дегеніміз ол 1/7-нің квадраты. Бірінші жазып аламыз. Азайту d квадрат. Квадраттардың айырымы түрінде жазылды. Енді оны екі жақшаға жіктейміз. 1/7 азайту d бірінші жақшада, көбейтілген екінші жақшада 1/7 қосу d болады. Келесі бесінші есеп. Бұл жерде бөлшек түрінде берілген, яғни 81-ден 64 азайту x-тің квадраты. 81-ден 64 ол қай санның квадраты екенін табуымыз керек. Ол үшін жеке-жеке қарастырамыз. 81 ол 9-дың квадраты, 64 дегеніміз 8-дің квадраты. Сонда 81-ден 64 дегеніміз 9-дан 8-дің квадраты деп бұлайынан жақшаға алып жазамыз. Азайту x квадрат. Енді әдеттегідей екі жақшаға жіктейміз. 9-дан 8 азайту x бірінші жақшада, көбейтілген екінші жақшада 9-дан 8 қосу x болады екен. Келесі алтыншы есеп. Дәл осы 5-ке ұқсайды. 121-ден 100 азайту y-тің квадраты. 121 дегеніміз ол 11-дің квадраты, ал 100 дегеніміз ол 10-ның квадраты. Сондықтан 11-ден 10-ды жақшаға алып, сыртына квадраты деп жазамыз да, азайту y-тің квадраты. Квадраттардың айырмасын енді формула бойынша жіктейміз. Олай болса, бірінші жақшада 11-ден 10-нан азайтамыз y-ті, көбейтілген екінші жақшада 11-ден 10-ға қосамыз y-ті. Келесі жетінші есеп. z квадрат азайту 196-дан 169. z квадратты жазып қоямыз. Азайту 196 дегеніміз ол 14-тің квадраты, ал 169 дегеніміз 13-тің квадраты. Олай болса 196-дан 169 дегеніміз 14-тен 13-тің квадраты екен. Жақшаға алып жазамыз. Енді
екі жақшаның көбейткішіне жіктейміз. Z азайту 14-тен 13 бірінші жақшада, көбейтілген екінші жақшада Z қосу 14-тен 13 болады. Келесі 8-ші есеп. Т квадрат азайту 441-ден 400. Т квадратты жазып қоямыз. Азайту 441 дегеніміз ол 21-дің квадраты, ал 400 дегеніміз ол 20-ның квадраты, яғни 21-ден 20-ның квадраты болады екен. Енді екі жақшаға жіктейміз. Бірінші жақшада Т азайту 21-ден 20 көбейтілген, екінші жақшада Т қосу 21-ден 20 болады. Келесі 9-шы есеп. 25x-тің квадраты азайту 36. Бұл жерде x квадратпен берілген, бірақ оның алдындағы 25 сан түрінде тұр. Ендеше біз 25-ті де квадрат түрінде жазамыз. 25 дегеніміз 5-тің квадраты, ендеше 25x квадрат дегенді 5x-тің жақшаға алып, осының квадраты деп жазсақ болады. Азайту 36 дегеніміз ол 6-ның квадраты. Мінеки екі квадраттың айырмасы пайда болды. Енді формулаға саламыз. Бірінші жақшада 5x азайту 6 болады. Көбейтілген екінші жақшада 5x қосу 6 болады. Келесі 10-шы есеп. Минус 16 қосу 49 y-тің квадраты. Бізге квадраттардың айырмасы болу керек болғандықтан, қазір мына жердегі екі өрнектің орындарын ауыстырып жазып аламыз бірінші. Яғни былайынан 49 y-тің квадраты азайту 16 болады. Енді жаңағыдей 49 y-тің квадратын, 49 дегеніміз 7-нің квадраты, сондықтан 7 y-ті жақшаның ішіне алып, осының квадраты, азайту 16 дегеніміз 4-тің квадраты деп жазып аламыз. Квадраттардың айырмасы шықты. Енді жақшаларға жіктейміз. Бірінші жақшада 7y азайту 4, көбейтілген екінші жақшада 7y қосу 4 болады. Келесі 11-ші есеп. 0,164 азайту 9-дан 1 z квадрат. 0,164 дегеніміз, мына 64-тен тауып ала берсек болады. 64 дегеніміз 8-дің квадраты ғой. Олай болса 0,164 дегеніміз ол 0,8-дің квадраты болады. Азайту, мына жерде z квадратпен берілген, ал оның алдындағы сан 9-дан 1 болып тұр. 9-дан 1 ол 3-тен 1-дің квадраты. Олай болса 3-тен 1 z деп жазып алып, осының барлығын жақшаға алып квадраты деп жазсақ болады. Сонда міне квадраттардың айырмасы пайда болды. Енді формулаға саламыз. Бірінші жақшада 0,8 азайту 3-тен 1 z көбейтілген, екінші жақшада 0,8 қосу 3-тен 1 z болады екен. Келесі 12-ші есеп. Бірінші азайғышымыз 81-ден 64 t квадрат деп берілген, азайту 36. Енді мына азайғышымызды квадрат түрінде жазып аламыз. 81 дегеніміз 9-дың квадраты, 64 дегеніміз 8-дің квадраты, және қасына t-ны жазамызда, осының барлығын жақшаға алып квадраты дейміз. Азайту 36 дегеніміз ол 6-ның квадраты. Квадраттардың айырмасы пайда болды. Формулаға саламыз. Бірінші жақшада 9-дан 8 t азайту 6, көбейтілген екінші жақшада 9-дан 8 t қосу 6 болады. Келесі 13-ші есеп. 16-дан 9 азайту 144-тен 1 a квадрат. 16-дан 9-ды квадратын жазамыз, яғни 16 дегеніміз 4-тің квадраты, 9 дегеніміз 3-тің квадраты, 4-тен 3-ті жақшаға алып квадраттаймыз, азайту, келесі жақшаны ашамыз, 144 дегеніміз ол 12-нің квадраты, яғни бөліміне 12,
ал алымында 1 бола береді, өйткені 1-дің квадраты 1, және мына жерде а квадрат болып тұр, оны да қасына а деп жазып жібереміз да, жақшаның сыртына квадраты дейміз. Екі жақшадағы өрнектердің квадраттарының айырмасы шықты. Енді формулаға салып жіктейміз. Бірінші жақшада 4-тен 3 азайту 12-ден 1 а болады. Көбейтілген екінші жақшада 4-тен 3 қосу 12-ден 1 а болып жіктеледі. Келесі 14-ші есеп. 64-тен 25 б-ның квадраты азайту 81-ден 1. 64 дегеніміз 8-дің квадраты, 25 ол 5-дің квадраты, және мына жерде b квадрат болып тұр, олай болса b-ны ғана жазамыз да, осының барлығын жақшаға алып, сыртында квадраты дейміз. Азайту 81 дегеніміз 9-дің квадраты, 1 дегеніміз 1-дің квадраты, яғни 9-дан 1-дің квадраты деп жазып аламыз. Квадраттардың айырмасы пайда болды. Енді формулаға саламыз. Бірінші жақшада 8-ден 5 б азайту 9-дан 1 көбейтілген екінші жақшада 8-ден 5 б қосу 9-дан 1 болады екен. Келесі 15-ші есеп. 2/156 x-тің квадраты азайту бөлшек түрінде берілген 361-ден 225. 2/156-ның нешенің квадраты екен тауып аламыз бірінші. Ол 1/10-6-ның квадраты. Қасына x-ті жазып, жақшаға алып квадраты дейміз. Азайту, енді бөлшегімізді жазайық. 361 ол 19-дің квадраты. 225 ол 15-тің квадраты. 19-дан 15-ті жақшаға алып квадраты дейміз. Мінеки квадраттардың айырмасы пайда болды. Ендеше жақшаға жіктейік. Бірінші жақшада 1/16x азайту 19-дан 15 болады. Және ол көбейтіледі. Екінші жақшада 1/16x қосу 19-дан 15-ке. Келесі 16-шы есеп. 100-ден 81 азайту 0/100-ден 4 с-ның квадраты. 100-ден 81 дегеніміз 100 ол 10-ның квадраты, 81 9-дың квадраты, яғни 10-нан 9-дың квадраты болады екен. Азайту 0/100-ден 4 дегеніміз ол 0/10-нан 2-нің квадраты, және қасына с-ны жазып, осы екеуінің квадраты деп сыртына жазамыз. Квадраттардың айырмасы шықты, олай болса формулаға саламыз. Бірінші жақшада 10-нан 9 азайту 0/10-нан 2 с көбейтілген екінші жақшада 10-нан 9 қосу 0/10-нан 2 с болады. Келесі 31-де 4-ші есеп. Екі мүшені көбейтінді түрінде жазыңдар дейді. Бұл да дәл алдындағы 31-де 3-ші есеп сияқты, тек тапсырманы сәл басқаша қылып айтқан. Олай болса, бірінші тапсырманы жазайық. с квадрат минус 0/149. с квадрат деп жазып қоямыз. Азайту 0/149 дегеніміз ол 0/10-нан 7-нің квадраты. Енді қысқаша көбейту формуласына салып жіктейтін болсақ, ол екі жақшаға жіктеледі. Бірінші жақшада с азайту 0/10-нан 7, екінші жақшада с қосу 0/10-нан 7 болады. Екіншісі 16 азайту r квадрат. 16 дегеніміз 4-тің квадраты, азайту r квадрат. Енді ол екі жақшаға жіктеледі, өйткені квадраттардың айырмасы болып тұр. Бірінші жақшада 4 азайту r көбейтілген екінші жақшада 4 қосу r болады. Келесі үшіншісі 400 азайту m-нің квадраты. 400 дегеніміз 20-ның квадраты деп жазып аламыз. Азайту m квадрат. Екі квадраттың айырмасы жазылғаннан кейін
Жақшаларға жіктейміз. 20 азайту m бірінші жақшада, екінші жақшада 20 қосу m болады. Келесі төртінші есеп. Т квадрат азайту 225. Т-ның квадратын жазып қоямыз. Азайту 225 дегеніміз 15-тің квадраты. Сонда ол екі жақшаға жіктеледі. Бірінші жақшада Т азайту 15, көбейтілген, екінші жақшада Т қосу 15. Келесі бесінші есеп. 1,169 азайту b-ның квадраты. 1,169 дегеніміз ол 1,3-тің квадраты. Азайту b квадрат. Квадраттардың айырмасын екі жақшаға жіктейміз. Бірінші жақшада 1,3 азайту b, екінші жақшада 1,3 қосу b болады. Келесі алтыншы есеп. Y-тің квадраты азайту 81-ден 16. Y-тің квадратын жазып қоямыз. Азайту 81-ден 16-ны квадрат түрінде жазамыз. 81 дегеніміз ол 9-дың квадраты, 16 дегеніміз 4-тің квадраты, яғни 9-дан 4-тің квадраты болады. Квадраттардың айырмасы шыққаннан кейін, енді оларды екі жақшаға жіктейміз. Y азайту 9-дан 4 бірінші жақшада болады, көбейтілген екінші жақшада Y қосу 9-дан 4. Келесі жетінші есеп. 25x-тің квадраты азайту 4. Бұл жерде 25 дегеніміз 5-тің квадраты болғандықтан 5x-тің квадраты деп аламыз. Квадраттасақ, бізде 25x-тің квадраты шығады. Азайту 4 дегеніміз ол 2-нің квадраты. Квадраттардың айырмасын екі жақшаға жіктейміз. Бірінші жақшада 5x азайту 2, көбейтілген екінші жақшада 5x қосу 2 болады. Және 8-ші есеп. 36-дан 25 азайту 64 y-тің квадраты. 36-дан 25 қандай санның квадраты болатын жазып аламыз. Бірінші 36 дегеніміз 6-ның квадраты, 25 дегеніміз 5-тің квадраты, сонда 6-дан 5-тің квадраты болады екен. Азайту 64 дегеніміз 8-тің квадраты, және қасына y-ті жазып, толықтай жақшаға алып квадраты дейміз. Енді осы квадраттардың айырмасын жақшаларға жіктейміз. Бірінші жақшада 6-дан 5 азайту 8 y, көбейтілген, екінші жақшада 6-дан 5 қосу 8 y болады. Балалар, осымен бүгінгі қарастыратын есептеріміз аяқталды. Есептердің шығарылу жолы түсінікті болса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, және қоңырау шағын басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар осы видеоны достарыңызға да жіберіңіздер. Ал мен сіздермен келесі сабаққа дейін қоштасамын. Сау саламатта болыңыздар. Сіздермен болған Айнұр апай, оңай математика каналы.